жапонияның фармацевтикалық компанияларының директоры мен директорлар кеңесінің төрағасы отставкаға кетті бұл туралы associated пресс агенттігі хабарлады бұған бірлесіктің шығарған биологиялық белсенді қоспаны тұтынған тұрғындардың денсаулығына зақым келіп адам өлімінің тіркелуі себеп биыл наурыз айында аталған компания өндірген дәруменді тұтынған бес адам қайтыс болып жүзден астам кісі қалған еді мәселеге жатыр